Баршаңызға қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге жаңа жылға арналған ас мәзірін ұсынамын. Бір видеода 6 түрлі тағам рецептісі. Оның ішіне бізде медовик торты, ерекше ыстық тағам, 2 түрлі салат, банофи пай және банан қосылған біздің пирогымыз және біздің трайфлдарымыз кіреді. Видеоны соңына дейін көріңіздер, әрбір рецепттің қалай жасалуын соңына дейін көріп, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Жаңа жыл құтты болсын. Яса по-французски дайындаймыз. Ең алдымен картоптарымызды өте жұқа қылып турап шығамыз. Одан кейін осындай арнайы ыдысқа немесе духовкаңыздың противеніне картоптарды салып шығамыз. «200 грамм тартылған етті картоптың үстіне салып шығамыз. Оның үстіне тұз бұрыш себеміз. Сәбізді осылай ұзынша қылып, теркадан өткізіп, фарштың үстіне салып шығамыз. Сәбіздің бетіне екінші қатар картоптарымызды тізіп шығамыз. Арасына тұз сеуіп отыруды ұмытпаңыздар. Енді картоптың бетіне қызанақтарымызды қойып шығамыз. Оның үстіне 2 жұмыртқаны жарып, тұз сеуіп, араластырып, үстіне құйып шығамыз. Енді теркадан өткізіп, үстіне сыр сеуіп шығамыз. Біздің ерекше ыстық тағамымыз өте тез дайындалады. Енді тағамымызды духовкаға сала берсек болады. 1 сағат көлемінде 180 градуста пісіріп аламыз. Өте ерекше бұрын соңды көрмеген суши салат дайындаймыз. Алдымен картопты суға қайнатып пісіріп аламыз. Тұз сеуіп, картопымызды езіп пюре дайындаймыз. Фольганың немесе пергамент қағаздың үстіне картопты салып, осылай тегістеп жайып шығамыз. Кішкене тұз сеуіп, майонез жағып шығамыз. Енді сәбіз, қызылша, тауықтың еті және жұмыртқаны соломка қылып турап аламыз. Ең алдымен тауықтың етін саламыз. Сәбізді саламыз. Қызылшаны саламыз. Майонез жағып, үстіне жұмыртқаны салып шығамыз. Қалауларыңызға қарай теркадан өткізіп, чеснок қоссаңыздар болады. Салатымыз дайын. Енді салатты орап, 1 сағатқа холодильникке салып қоямыз. 1 сағаттан кейін алып, турап ұсынсаңыздар болады. Өте әдемі, дәмі күшті, ерекше салаттардың бірі. Жаңа жылға жасап, отбасыңызды таң қалдырыңыз. Егер рецепттерім ұнап жатқан болса, онда менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Оливье салатын жасаймыз. Картопты, сәбізді және жұмыртқаны суға қайнатып пісіріп аламыз. Шоңғыл ыдысқа картопты саламыз, оның үстіне жұмыртқа мен бұршақты саламыз. Сәбізді саламыз. Оның үстіне тұздалған қиярды қосамыз. Және шұжықты қосамыз. Кішкене тұз сеуіп,
қара бұрыш себеміз. Майонез қосып, жақсылап араластырамыз. Біздің салатымыз дайын, өте оңай жасалады және өте дәмді болып шығады. Енді әдемі қылып ұсыну өз еріктеріңізде, мен осылай жаңа жылға сәйкес болсын деп әсемдеп қойдым. Өте жұмсақ, нәп-нәзік медовик тортын дайындаймыз. Барлық қажетті заттардың мөлшерін видеоның басына жазып қалдырдым, сол жерден қарап алсаңыздар болады. Ыстыққа төзімді шұңғылдау ыдысқа жұмыртқа, қант, балды қосып, үстіне тұз сеуіп, жақсылап араластырамыз. Үстіне сары майды қосып, отқа қоямыз. Орташа отта майымыз ерігенше жақсылап араластырамыз. Бізде қант, бал барлығы еріп, біркелкі масса пайда болу керек. Қоспаны оттан түсіріп, үстіне ас содасын қосамыз. Жақсылап араластырамыз. Сода реакцияға түсіп, бізде қоспамыз ұлғаю керек. Қоспаны суытамыз. Суығаннан кейін үстіне електен өткізіп ұн қосамыз. Қолымызбен жақсылап қамыр илейміз. Қамырдың қолға жабысуы қалыпты жағдай, сондықтан да мөлшерден артық ұн қоспаңыздар. Қамырды салафанға салып, жарты сағатқа холодильникке салып қоямыз. Жарты сағаттан кейін алып, қамырымыз дайын. Енді 3 бөлікке бөлеміз. Ұн сеуіп отырып, пергаменттің үстіне жайып шығамыз. Осы жерде кез келген пішінге салып, кесіп алсаңыз болады. Қамырдың үстінен осылай вилкамен тесіп шығамыз. 180 градуста қызарғанша пісіріп аламыз. Өте тез піседі, 4-5 минуттың ішінде. Қамырларыңыз күйіп кетпес үшін духовкаға қарап отырыңыздар. Креміне мен дайын Белария кремін алдым. Оған сахарный пудраны қосып, жақсылап араластырып дайындап алдым. Егер қаласаңыздар, сливкиға творожный сырды қосып, крем-чиз дайындасаңыздар болады. Соңғы видеоларда да көрсетілген банофи пай пирогы мен трайфлға да осы кремді қолдандым. Кремді ең жай жылдамдықтан бастап араластырасыз, ұлғайтып отырып, жылдамдық қоса отырып, ең қаттысына қоясыз. Кремнің дайын болғандығын оны ыдысты төңкеру арқылы білуге болады. Ыдысты төңкерген кезде крем түспеу керек. Тортты жинауға кірісеміз. Бірінші қатарды қойып, ортасына крем жағып шығамыз. Екінші қатарды салып, оның үстіне тағы да крем жағып шығамыз. Соңғы үшінші қатарды қоямыз, үстіне крем жағамыз, немесе өз еріктеріңізге қарай әрлесеңіздер болады.
Біздің қолжетімді заттардан дайындалған өте дәмді, нәзік, жұп-жұмсақ тортымыз дайын. Тортты салқын жерге бір күнге қалдырсаңыздар, кремі сіңіп, өте дәмді болып шығады. Үстіндегі жұлдызшаларды осы медовик тортынан қалған қиындылардан жасадым. Үстіне кокос сеуіп, өте дәмді болып шықты. Видеоны соңына дейін қарап, видеоларым ұнап жатса, лайк басып отыруды ұмытпаңыз. 2022 жылдың хит десерті өте нәзік, ауызда желейтін трайфл десертін жасаймыз. Ең алдымен шұңғыл ыдысқа жұмыртқа саламыз. Оның үстіне қант қосып, жақсылап көпіргенше араластырып аламыз. Енді үстіне какао ұнтағын қосамыз. Бір шай қасық разрыхлитель мен ванилин қосамыз. Барлығын жақсылап араластырамыз. Үстіне електен өткізілген ұнды салып, жақсылап араластырып шығамыз. Бір келкі масса болғанға дейін араластырамыз, одан кейін кез келген формаға салып пісіреміз. 180 градуста 20 минуттай пісіріп аласыз. Қамыр піскеннен кейін суытып, осылай қолымызбен ұсақтап езіп аламыз. Шұңғылдау ыдысқа немесе трайфлдың өзінің ыдысына қамырларды салып шығамыз, үстіне крем жағамыз. Кремді сливкеға сахарный пудраны қосып араластырып жасадым. Кремді салып, тегістеп шыққаннан кейін үстіне банандарды салып шығамыз. Банан салу міндетті емес, бірақ банан өте күшті дәм береді, сондықтан мен қостым. Бананның үстіне қайтадан қамырды салып шығамыз. Оның үстіне крем жағып шығамыз. Кремді тегістеп, үстіне шоколадты глазур құятын боламыз. Глазурға кез келген еритін шоколадты алсаңыз болады. Мен Қазақстан шоколадын қолдандым. Шоколадқа 50 грамм сары майды салып, микроволновкада немесе водяной баняда ерітіп алсаңыздар болады. Шоколадты жағып, осылай қалдырсаңыздар да болады, немесе өз еріктеріңізге қарай әрлесеңіздер де болады. Біздің трайфлдарымыз дайын, суық жерге 30 минутқа қойып қойсаңыздар болды. Дәмі өте ерекше, тіл үйретін, тез, оңай әрі жеңіл жасалатын ең күшті рецепттердің бірі. Қонақтар келген кезде де ұялмай ұсына алатын десерттің түрі. Міндетті түрде жасап көріңіз. Биылғы жылдың хит пирогы банофи пай дайындаймыз. Бөлме температурасындағы сары майды аламыз. Үстіне жұмыртқа қосамыз. Оның үстіне қант салып, жақсылап миксермен араластырамыз. Қант еріп, әппақ болып көпіргенше араластыру қажет. Бір ас қасық разрыхлитель қосамыз. Електен өткізілген ұнды қосып, миксермен тағы да араластырамыз. Ұнды 2 бөлікке бөліп саламыз. Қалған ұнның екінші бөлігін салып, жақсылап қолымызбен қамыр илейміз. Қамырды илеп болғаннан кейін 1 сағатқа суық жерге қойып қоямыз. Бұл қамыр барлық песочный пирогтарға жарай береді. Начинкасын ауыстырып, әртүрлі пирог жасай берсеңіздер болады. Осы қамырдан 2 пирог шығады, бірақ мен 1 пирог жасадым, сондықтан менде қамыры үлкен болып көтерілді. Енді қамырымызды противенге салып, жайып шығамыз. Противеннің шет-шетіне барлығына қамырымызды жайып, осылай вилканың көмегімен тегістеп аламыз. Қамырымыздың ортасын вилкамен тесіп шығамыз, үстіне горох немесе фасоль сияқты ауыр заттарды салып пісірсеңіздер болады. Бірақ мен салған жоқпын, сондықтан менікі биік болып көтерілді. 180 градуста 20 минуттай пісіреміз.
Енді осындай вареный сгущенканы қолданамыз. Пирогымыздың бетіне 1-2 қасық вареный сгущенка жағып шығамыз. Оның бетіне банандарды салып шығамыз. Аты да айтып тұрғандай, банофи пай деп, бұл пирогқа банан міндетті түрде қосылуы қажет. Банандарды салып шыққаннан кейін үстіне крем жағамыз. Креммен де сливки мен сахарный пудраны араластырып жасадым. Енді кремнің үстіне кішкене какао сеуіп шығамыз. Өте әдемі көрінеді, дәмі күшті болып шығады. Біздің дәмді ерекше банофи пай пирогымыз дайын. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Видеоны соңына дейін қарағандарыңыз үшін алғысым шексіз. Егер сіздерге оңай әрі жеңіл рецепттерім ұнаған болса, менің каналыма тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта тағы да 2 номерлі дастарханымыз шығатын болады. Сондықтан да міндетті түрде менің каналыма тіркеліп, қоңыраушаның үстін басып қойыңыз. Сонда жаңа видеоларды жіберіп алмайсыз. Келесі кездескенше сау болыңыздар.